Каспий жағалауындағы Ақмаржан қала Ақтауды көгалдандыруға қазынадан 1 миллиард теңге бөлінді. Бұл өткен жылмен жұмсалған қаржыға қарағанда екі есе көп. Аймақ басшылары Ақтаудың 55 жылдығына орай шөлейтті өңірдегі шайлы шақарды жасыл желекке орамақшы. 10 мың түп ағаш отырғызылып, 22 мың шаршы метр жерге алуан түрлі гүлдер мен көп жылдық талдар егіледі. А эти деревья сажали мы с детьми, муж и мои дети. Но вот они выросли уже до 5-го этажа. Соңғы 15 жылда қаладағы қарағаштардың 20% қурап қалған. Людмила Кулешова мұны дұрыс күтімнің жасалмағанынан дейді. Зейнеткер ауладағы азғана талдарақты шамасы жеткенше баптап, жарты ғасырлық ағаштарды көзінің қарашығындай сақтауда. Белсенді әжей жыл сайын мені суғаратты шара өткізіп, жасыл шелекті қорғауға атсалысып жүр. Сейчас от случая к случаю поливают. Біздің қала үшін жасыл желек бағалы, сондықтан да өсіп тұрған ағаштарды дұрыс баптау керек. Бірақ шағын аудан ішіндегі талдарды, көгалдарды суаруысы ақсап тұр. Жұмысшылар андасында бір келеді. Өсімдіктердің құрағаны қарап тағы отыра алмаймыз. Тұрғындар өз үйлерінен су тасып суарады. Алдағайда бұл мәселе шешімін табатын болды. Қаладағы жасыл желекті баптауға, көгалдандыру жұмыстарына жергілікті қазынадан 1 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Енді шағын аудан ішінде өсіп тұрған ағаштар айына 4-5 рет, ал орталық көше бойындағы гүлзарлар күн ара суғарылмақ, дейді қала әкімі. Көгалдандыру жұмыстарына 957 миллион 450 мың қаралған, оның ішінде өсіп тұрған жасыл желектерді күтіп ұстауға 560 миллион, жөндеуге 48 миллион, жаңадан ағаш егулерге және күтіп ұстауға бір жылдық гүлдер отырғызуға 166 миллион қаржы бөлініп отыр. Өткен жылы қалада 16 мыңдай ағаш отырғызылған. Оның 90% тамыр тартып жайқала өсіп кетті. Бұл топырағы сортаң шөлейтті өңір үшін жақсы көрсеткіш. Былтырғы еңбек нәтиже берген соң биылда 10 мың түптей тал егілмек. Орман жаңғақ, сән ағаш, қытай шағаны, үйеңкі мен қылқан жапырақты ағаштар отырғызылады. Маңғыстау топырағы құнарсыз, ылғалы аз шөлейтті өңір. Мұнда өзге аймақтардағы ексең болды өсімдік өздігінен өсіп кетпейді. Үлкен еңбекті, ерекше күтімді талап етеді. Биыл Ақтау қаласына 55 жыл. Осы мерейтойға орай 500 мыңдай гүл егу жоспарланып отыр. Қазір қаланың орталық көшелеріне ыстыққа шыдас беретін гүлдердің 15 түрі егіліп жатыр. Сонымен қатар 11 мың шаршы метр жерге газон төселіп, осыншама аумаққа көп жылдық бұталар отырғызылады. Суды үнемдеу мақсатында саябақтардың біріне тамшылата суару әдісі қолданылады. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Ақтау, хабар 24.